екпеден бас тарту дұрыс па? Біздер сол екпеден бас тартып жатқандардың шамамен бір тізімдерін алып, жаңағы қандай салада екен бір анализ жасап көрдік. Оның барлығы діни мәселеге байланысты, немесе осы мұсылмандар, исламдық дінін ұстанатындар бас тартып атыр деп айтуға болмайды. Өйткені оның ішінде протестанттық бағытта жүргендер бар. Тіпті оның ішінде мұсылмандық бағыт, протестанттық бағыт емес, тіпті бұрынғы атеизм тәрбиесінен келе жатқандар да бар. Сосын жұмысымыздың барысында сұраймыз ғой, сіздер неге бас тартып жатсыңдар деп. Ол кезде бізге мына мұсылмандық бағытта жүр бас тартып жатқандардың өздері бір аят немесе бір хадисті айтып жатқан жоқ. Біз мысалы оларға олай аят хадис айтып жатса, біздер дәлел ретінде айтар едік. Кейбіреуіне айтамыз мысалға. Мысалы қажылықтың уақыты жақындап келе жатыр. Сауд Арабиядағы қажылық министрлігіне біздерге жыл сайын хат келеді. Қажылыққа келе жатқан кезде мынандай-мынандай егілулерді 3-4-еуін көрсетеді. Соларды алу керек. Солардың сертификаты болу керек, әйтпесе қажылыққа кіргізбейді. Біз өзімізде 5-6 рет болған кезде сол тәжірибеден өттік. Біз айтамыз, егер егілу ислам түптілікті қарсы болатын болса, ол кезде қажылыққа бар жатқан кезде де ондай талаптар болмау керек. Мынандай егілулерді сендер алыңдар деп. Немесе тексеру де болмау керек. Олар айтады, олар мысалға мына көбінесе Ресей Федерациясының медицина ғылымына өмірлерін арнаған жаңағы профессорлар, академиктер солардың видеосын көрсетеді көбінесе бізге. Міне, бұлар сол медицина саласының білімді, сауатты адамдары, бұлар соның балаға зиянды екенін дәлелдеп жатыр деп. Немесе бұның астарында бір қаржы мәселесі жатыр. Немесе бұл керісінше пайдалы емес, оның баланың иммунитетін азайтады деп, көбінесе мына ислам ғалымдары, ислам теологтарының емес, сол медицина саласында жүрген азаматтардың дәлелдерін көрсетеді. Біз сол үшін кейбір жұмыстарымызды айтамыз. Бұл жерде көбінесе имамдар, теологтар емес, олай болса мына медицина саласында жүрген кісілер сол егілудің пайдалы екенін дәлелдеу керек. Соларға қарсы. А оған шындығын айту керек, біздің имамдарымыз егілудің пайдалы жағын енді алыңыздар деп насихаттайды, айтады, бұл пайдалы, жаңағы барлығы алып жатыр міне. Қажылыққа баратқан кезде де талап болып жатыр. Ал енді жеме-жемге келіп, нақты сұрақ медицина тілімен сөйлескен кезде біздің имамдардың оған сауаты жетпей қалады. Әңгіменің шындығы екен. Ол сол кезде мына медицина саласында жүрген кісілердің көмегі қажет оған.